2017 жыл мәдениет саласында нендей оқиғамен айшықталды? Десек те, елімізде кейбір өнер иелері үшін тауық жылы жеңіс әрі жемісті болған. Олай болса, жыл ішінде орын алған позитивті оқиғаларға шолу жасайық. Ешкімге көрсетпеймін деп әңге басқан Қайрат Нұртас сөзінде тұрмады. Жұлдыздың өміріндегі биылғы айтулы оқиға деп оның жұбайымен түскен фильмін атап өтуге болады. Отағасы елдің назарында болудан шаршады ма, кім білсін, биыл жұбай жұлдызы халыққа таныстырған. Ал «Арман, когда ангелы спят» фильмінде басты рөлді сомдаған жұлдыздың лезде жұлдызы жанды. Актрисаның Инстаграм желісінде ашылған жаңа парақшасына бірнеше күнде мыңдаған оқырман жазылып үлгерген. Басқа жерге тимеген, қадырымды білетін, қазақ қызға үйленем, қазақ қызға үйленем. Төреғали Төреәлі де қалыспат. Айтыскер ақын 3 жыл бұрын отау құрып қойса да, жұбайы Толқынмен үйлену тойын жасап марқайып қалған. Десекте, екі бірдей баланың анасы атанған келіншек, биязылығымен барша қазақ жұртын баура білгерді. Жас депутат, актер Асылхан Төлепов отау құрды. Бұл жаңалық тез арада көпшіліктің құлағына жеткен. Бірақ бауырының тойын пайдаланып, ағасы Артур да келесі жылдан қалмай үйленетінін айтып қалды. Ол дүбірлі тойда сүйіктісіне сөз айтқан. Как зовут? Мөлдір. Мөлдір. Баян да бақытты. Танымал продюсер жыл аяқталғанша сүйіктісі Тұрсынғали Алагөзовпен заңды некеге тұрды. Алайда Баян ханым көз тиеді деді ме, кім білсін, танымал кәсіпкермен аста төк той жасап, елді шулатқан жоқ. Бірақ бұл оқиға желіде қызу талқыға түскен жайы бар. Қайрат Түнтеков тыңдарманымен қайта қауышты. Әнші бірнеше жыл бұрын апатқа ұшырап, заң алдында жауапқа тартылған болатын. Бұл жағдай оны қиындыққа келсе керек, әнші шоу-бизнес саласынан тіпті алыстаған. Араға 4 жыл салып, өзін қолға алған Қайрат енді бұрынғы кәсібіне қайта кірісіп, тыңдарман қауымды қуантып жүр. Ел мақтанышына айналған Димаш Құдайберген дүние жүзін бағындыруда. Табысты жолын әнші осы жылдың сәуір айынан бастады десе қателеспейміз. Қытайдағы «Аймен сені» жобасының екінші орнын еленген Димаштың лезде Қазақстан мен Қытай елдерінде жанкүйерлері көбейген. Бұдан кейін өнер иесі әлемге танымал жұлдыздармен қатар Кан фестивалінде 45-ші жыл сайынғы American Music Awards музыкалық премиясында құрметті қонақ ретінде қызыл кілем үстімен жүріп өткен. Сонымен қатар Ақтөбе тумасы көптеген марапат тарғайы. Мәселен, жылдың ең үздік әншісі, инновация заманының лидері, қарқынды шеберлігі үшін үздік саундтрек номинациясы секілділер айта берсең көп. Жазда ел ордасында бастау атты шығармашылық кешін өткізген керемет дауысты әнші енді әлемдік турнеге шықты.